Хай, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Досжан. Бүгін біз ой, Майнкрафт ойнаймыз, короче, Free Fire ойнап қаламыз, достар. Ал енді, достар, біз, короче, бір мод жазып алдым. Қазір сонымен үй декор жасағам. Мына бүйтіп алайын мынаны. Үйрене салмай отырып что-то. Ал міне біздің новый үйіміз. Міне мынау бронялар, короче, гараждан бастайық. Ал үйдің міне мынау, короче, ақша сияқты ғой, өтірік. Ой, қолымда көрінбейді екен, короче, достар. Мынау өтірік дым істемейді, бірақ декорға қойып қойған. Бүйтіп кіре бересің. Ал міне, мысалы, ал мынау ноутбук жабылып ашылады, мынау менің телефоным, мысалы. Міне бұл кухня, достар. Мына жақ міне не, короче, мынау стиральный ма, қоя салдым, короче, достар, не екенін білмеймін. Мынау гараж, мысалы, бүйтіп кіре саласың да айдайсың машинаны, бірақ машина мод жоқ. Міне мынау дастархан, шай ішетін, достар. Мына блок сынып қалыпты, мына жақ, мынау ештеңе етпейді. Опа, мында міне диван, орындықтар бар. Міне мында киімдерім бар, менің екі киімім, достар. Ал енді міне, мысалы, менің мынау YouTube түсіретін залым, міне YouTube етіп жазып қоя салдым мен, достар. Достар, мысалы, мынау біздің бөлме, міне. Міне мынау сағат қойып қойған мында декоршым. Мысалы, мында отырып, рахаттанып отырасың. Мынау ана жақта квартиралар тұр, заброшка, короче. Мынау телевизор сияқты қойып қойғанбыз ғой, достар, енді. Не болған жоқ, бізде әлгі қалай еді, үлкен телевизор болған жоқ, сосын тұра берсін дедім. Достар, міне енді көрсеткен болатын, бірақ мына жақта конца дұрыс көрсеткен жоқ. Мысалы, мынау балкон, иә, міне осы жерде отырып алып не түсіремін. Енді компьютерім нормальный. Енді, достар, мына күміс кнопка бізде жоқ, скоро жетеміз деген ойдамын, бірақ оған әлі қайда. Не кровать мынау бар, ұйықтай алмайсың әлі. Ал, достар, әне не кафем тұр менің. Осы жерде әлі көп оқиға болады, достар. Мысалы, мынау қойып қойған міне тамақтарды. Мына жақта міне не тұр, бірақ кухнясын қоймадым, керек емес деп. Мысалы, мында орындықтар тұр, міне. Мына жақта не екенін білмеймін. Вообще мына жаққа кірген де жоқпын. Достар, міне қазір немді көрсетіп жіберейін. Мысалы, міне мебельдер. Бірталай мебель бар. Торт бар, туған күн торты. Телефон бар, телефон коробкасы бар. Орамал бар, міне бір бас бар, короче, достар. Міне компьютерлар. Міне мынау мылтықтар бар, достар. Кәдімгідей атады мынау. Содан кейін бинокль бар, бұл да қарауға болады. Көрсетіп жіберейін, достар. Мынау не, түсінбеймін, короче, бұл не екен, достар, білмедім. Міне, достар, мында мындай телефон бар еще. Мынау не екенін білмеймін, короче, не істейтінін. Әйтеуір ұстап жүруге болады. Керек болып. Мысалы, мынау бүйтіп қарай алмайсың, енді отырып қарайсың, достар. Отырып қарайсыңдар бұны. Мықты алысқа шекін бармайды. Мысалы, былай барасың. Мысалы, мынау алыс сияқты көрінеді. Мысалы, осы жерден барсаң, қазір жүгіре алмайсың бірақ. Қой, қой. Былай отырып қарайтын бір жаман жүгіре алмайсың ше, жүре алмайсың. Ал енді мында бізде Free Fire'да енді жақсы көретін мылтықтарымды алып алайын. Мында Дигл қайда, иә? Desert Eagle екен ғой. Мынау Диво ғой, Диво емес. Танымай тұрмын что-то мында, достар. Жарайды, мынау Диво дей салайық. ЮМП қайда, ЮМП, ЮМП. Дробовик ала салайық. Ей, ЮМП қайда біздің? Достар, мынау бар ғой, терезе шығады мыналар. Жай, мына ала салайық, не екенін білмедім. АК-47 ма деймін. А, иә, АК-47. Міне, мынау терезе шығады, қазір бір алысқа барып көрсетейінші. Дәу. Мысалы, қараңдар. Мына терезе сындыруға болады. Қазір күтіңдер. Ей. Ой. Алыстан атайыншы. Мына бүйтсең көздей екен? Ой. Ой, ой, мына терезе сындырмай қалды ғой. Жаман сындырып еді терезені. Не, маған болмайды, короче. Достар, қазір күте тұрыңдар, бір мод активировать етіп кетейін, ол модқа айналуға болатын. Достарымыз осымен троллить етеміз скоро. Мен Майнкрафтта ойнайтын достарым бар, бірақ осымен түсірейін деп едім, бірақ бәрі занят екен. Так, күтіңдер. Достар, міне, активировать етіп келдім. Күте тұрыңдар. Мына оқтар, короче, мылтықтардың. Қазір күтіңдер. Мына жақтан. Ё-моё. Міне, қараңдар. Мына екеуі керек, сосын бізге мынау керек болады. Қазір бір моб тауып алайын, достар. А, міне, қой жүр. А, тауық екен ғой. Мысалы, қараңдар, достар. Ойбай. Ал енді көріп берейік. Ой. Ой, мынау не нетпей тұр. Как күтіңдер, достар. Мына что-то істемей тұр. Мынаған көрейік. Тоже істемей тұр. Опа. Вот, достар. Короче, мынау бүйтіп тұрады. Қазір мен тауыққа айналдым ғой, иә? Менің ойымша. Бірақ мына жаққа қарасам, дым істемей тұрған жоқ. Ал енді қазір нетіп көрейік. Әне, қараңдар, тауық. А, тез құлайды ғой. Тез құламайды ғой, міне, мысалы. Былай айналуға болады негізінде. Қазір басқа мирда көрсетейінші, достар, алдым. Мысалы, адамға айналдым қазір, көресіңдер. Адамға айналдым ал. Ал енді секірем. Міне, достар, тез түсем. Қазір басқа мирда көрсетемін, достар, сендерге. Ал, достар, бір мылтық алдым, қазір көрсетейін. Мысалы, мына терезе шығады ғой, иә? Әне, терезе шағылады, достар. Ал енді қазір бір мобқа айналайын. Нелерім қайда мен? Как күтіңдер, достар. Бүйтесің, мынаны бүйтесің да. Бүйтейік. Ана жүр, жылқы жүр ғой, мысалы, жылқыға айналамыз қазір. Мына сиырға айнала салайын. Так, күтіңдер. Ё-моё. Мынаны айналамайды екенбіз, жарайды. Ой, мынауыңды. Мына бүйтіп басып тұрасың да. Ой, мынауың кетіп жібер. Күтіңдер, сегіз айналуға болатын сияқты. А, достар, что-то мына маған істемей тұр. Неге екенін білмеймін. Жаңа видео түсірмей отқанда істеп тұрған. Мысалға, крипер спавн етейінші. Криперге айналатын шығармыз. Крипер. Не тұр крипер? Ау, мына не тастаппын ғой, алып тастаппын ғой. Так, күтіңді. Алайын ананы. Ама жүрші, мынауың деген бір жүрмей бәле болды ғой. Опа, міне таптым, достар. Міне крипер. Міне крипер. Ал, көрейінші, криперге айналған шығармыз. Үй, мынауың да бір үй. Достар, менде интернет ұстамай тұр екен. Тез тартпай тұр, кешіріңдер. Көрсететін едім енді, достар. Кешіріңдер енді. Болмай тұр. Мысалы, мына жақта Қазақстан флагын салып қойғам. Міне, достар, осындай, короче, осындай ел. Уксы дейді, білмеймін, короче, Өзбекстан деп тұр ма. Достар, енді осыдан видеоны аяқтайын. Как күтіңдер. О, мына жақта. А, міне тұр. Ойбай, күте тұрыңдар. Опа дейсің да. Опа деп қарайсың бері қаратай. Достар, енді сау болыңдар. Сіздермен бірге мен болған Досжан. Короче, подписаться етіп, лайк басып отырыңдар, достар. Босқа көрмей. Давайте, короче.